Баршаңызға қайырлы күн, құрметті де менің сүйікті көрермендерім. Арнама қош келдіңіздер. Бізге ең алдымен қажетті таза ыдысымызға жылы сүтімізді құйып аламыз. Және жылы суымызды құямыз. 1 шай қасық тұз. Және құрғақ ашытқыны салып, үстіне қант саламыз, жақсылап араластырамыз. Достар, видеоның маңызды сәттерін жіберіп алмас үшін арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Жақсылап араластырып алдық. Енді 2 жұмыртқаны саламыз. Және жақсылап араластырып жібереміз. Келесі ұнды міндетті түрде електен өткіземіз. Ұнымызды саламыз. Әр ұнның тығыздығы әртүрлі болғандықтан төменге жазып қоямын, плюс-минус жағын қарастырып салатын боламыз. Және де қолымызбен жақсылап қамыр илейтін боламыз. Бөлме температурасында тұрған сары майды саламыз және жақсылап қамыр илейміз. Барлық қажетті ингредиенттерді төменге описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Және аздаған ұн қосып жіберемін. Жақсылап қамырымызды илеп алдық. Мінекей. Енді бетін жауып 1 сағатқа көтерілгенше қойып қоямыз. Қамырымыз көтерілді. Қолымызбен басып жинақтап аламыз. Қолымызбен 1-2 илеп, қамырымызды теңде 2 бөлікке бөліп аламыз. Қамырларымызды теңде 2-ге бөліп алдық. Енді осы дәл видеодағыдай жасайтын боламыз. Қолымызбен осылай жасап, қамырларымызды кішкене бөліктерге бөліп аламыз. Және әр қайсысын осылай қолымызбен домалақтай отырып, осындай кішкене домалақтар жасап шығатын боламыз. Барлығын осылай жасап дөңгелектеп алдық. Енді бетін жауып 10 минутқа қоямыз. 10 минут өткеннен кейін міне осындай қамырымыз көтерілді. Енді әр қамырды осылай қолымызбен ортасынан бір басып, осылай ойықша жасап, дәл осы видеодағыдай жасап шығатын боламыз. Және де бөлек тақтайшамызға ұн сеуіп, үстіне жайғастырамыз. Барлығын дәл осылай жасап шығамыз.
Енді табамызға май құйып, ақырын отта пончиктерімізді осылай пісіріп аламыз. Мінекей, пончиктеріміз қызарып әдемі болып пісті. Тарелкемізге салфетканы қойып, сол салфеткаға пончиктерімізді жайғастырамыз. Барлығын дәл осылай ақырын отта пісіріп аламыз. Мінекей достар, біздің жұмсақ, пышный пончиктеріміз әдемі болып пісіп шықты. Өте дәмді әрі жұмсақ. Ең бастысы, балаларыңызға жасап берсеңіздер, сүйсініп жейтіні сөзсіз. Және де сізде дәл осылай осы рецептпен жасап дайындап көрсеңіздер болады. Және де менің арнамнан пайдалы әрі өзім жасап жүрген проверенный рецепттерді үнемі көргілеріңіз келсе, арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сіздермен бірге болған мен Айгүл Әлихан. Назар қойып, уақытыңызды бөліп тыңдағаныңызға рахмет. Баршаңызға ас болсын.